исламтанушы Ершат Оңғаровтың қоғамдағы діни мәселелерге қатысты пікірі. Тәкфір ұғымын қалай түсінеміз? Тәкфір сөзінің мағынасы күпірлікпен айыптау деген сөз. Яғни, немесе белгілі бір тұлғаны кәпір деу. Оның астары қайдан шығып жатыр? Радикалды топтар өзінің идеологияларын, өзінің жоспарларын ақтау үшін өзімен келіспегендердің барлығын кәпірге шығару жүйесін қолданады. Бұндай ағымдарға, радикалды ағымдарға ат-такфир уал-хиджра деген ат қолданылған. Бұл Қазақстанда ғана емес, барлық мұсылман елдерінде тарқалып жатқан заман, біз қазіргі заманның проблемасының бірі. Осы топтың ерекшелігі, ол өздерінің діни сенімдерін мойындамаған барлық мұсылмандарды кәпір санайды. Ал енді бір адамды кәпір саналса, оның әрқарта тағы да бірнеше шешімдерді шығарады. Ол кәпірдің оны дүние мүлкін тартып алуға болады, әйелін күндікке алуға болады, сондай ақ оны өлтіруге болады дегенде қатаң үкімдер шығарады. Бұның бары шариғатқа қайшы. Егер бір шариғи үкім шығару тек қана қазидің еркіндегі нәрсе, қазидің құзырындағы іс болып табылады. Ал қазиді ол терең білімі бар, исламды бүгешіге дейін зерттеген ғалым адамды ғана қазилыққа сайлайды. Бұл мұсылмандардың немесе белгілі мемлекеттегі белгілі елдің басшысының тағайындайтын тұлғасы. Мына зайырлы мемлекетіміздегі жоғарғы соттың рөлін атқаратын лауазымды тұлға. Сондықтан дінге қатысты бір күпірлікке болсын, пасықтыққа болсын, немесе басқа да діни қаулыларды қабылдау тек қана осындай қазидің құзырына берілетін нәрсе. Оны жеке топтар өздері топтасып алып, бір жеке пікір шығару арқылы ешкім, ешқандай мұсылман бір-бірін кәпірге, күпірлікке шығаруына болмайды.